Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар. Студияда мен аяулым көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнырқызы. Қазір көретіндеріңіз. ArcelorMittal Теміртауда тағы жұмысшы қаза тапты. Оқыс жағдай қалай болған? Дики Арманда қамаудастау мерзімі тағы 2 айға ұзартылды. Елімізде бір тәулікте коронавирус жұқтырғандар саны 2 есеге артты. Дерттің дендеуіне не себеп? Көкшетауда жылу құбыры жарылып, үш адам қаза тапты. Қайғылы оқиға көп қабатты үйлердің бірінде болған. Облыстық полиция департаментінің ақпарынша пәтерде батарея жарылып, нәтижесінде үй ішінде болған үш тұрғын қатты будан тұншығып тіл тартпай кеткен. Тәртіп сақшылары аталған дерекке қатысты тергеп-тексеру жұмыстарын бастады. Тексеру барысында полиция қызметкерлерді 50-56 және 59 жастағы 3 әйелдің денесін тауып алды. Үй иесімен 12 құрбысы. Бұл факт сотқа дейінгі тергеп тексерілген бірыңғай тізіліміне енгізілді. Медициналық куәлендіру қорытындысына сәйкес әйелдердің өлімінің себебі күйіктен болған шок. Сот медициналық сараптама тағайындалды. ArcelorMittal Теміртауда тағы бір жұмысшы қаза тапты. Қайғылы оқиға кеше кешкісін болған. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше нөмірі 2-ші қаңылтыр тарту цехының химиялық блогындағы күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу кезінде ер адамды тоқ соққан. Оқиға орнына жедел жәрдем қызметі келіп, алғашқы көмек көрсеткенімен жұмысшы ауыр жарақатынан тіл тартпай кеткен. Қазір бұл жағдайға қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары басталды. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы мердігерлік ұйымының қызметкерінің қайтыс болуына байланысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 156 бабы 3-ші тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлерімен жан-жақты тергеу амалдары жүргізілуде. Дики Арман лақап атымен танымал Арман Жұмагелдиевті қамауда ұстау мерзімі тағы 2 айға ұзартылды. Алматы қалалық мамандандырылған ауданаралық тергеу сотының қаулысы бойынша ол 7 наурызға дейін темір торда болады. Еске сала кетсе, қылмыс әлемінің серкесі былтыр 7 қаңтарда ұсталған еді. Ал кеше мәжіліс отырысында еліміздің бас прокуроры Жұмагелдиевтің қаңтар оқиғасы кезінде ұлттық қауіпсіздік комитетінің арнайы кураторы арқылы жұмыс істегенін мәлімдеді. Сондай-ақ ол халықтық кеңес құруды көздеп, сол арқылы билікке өз талабын айтпақшы болған. 2022 жылғы 29 желтоқсандағы сот қаулысымен сотқа дейінгі тергеу органы өтініші қанағаттандырылды. Азамат Жұмагелдиевқа қатысты қылмыстық іс материалдарымен танысу кезеңінде қамауда ұстау мерзімі 2023 жылдың 7 наурызына дейін ұзарту туралы санкция берілді. Алматы тауларында қар көшкіні болды. Зардап шеккендермен қарасында қалғандар жоқ. Бұл туралы қалалық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Соңғы бір тәулікте кіші Алматы мен Шымбұлақ таулы курортының жоғары беткейінен 29 мың текше метрден астам ағылпа төмен түскен. Мамандар бұл жағдайды тау басына жауған қалың қармен байланыстырып отыр. Оның үстіне күннің күрт жылуынан көшкін жүру қаупі қызыл деңгейіне дейін жеткен. Шығыс Қазақстан облысында қар құрсауында қалған 12 шетел азаматы құтқарылды. Олардың екеуі бала. Жедел құтқару жасағы жолаушыларды қауіпті аймақтан дереу эвакуациялап, жақын жердегі қонақүйге орналастырды. Еске салсақ, өзге ел азаматтары Өскеменнен Шемонайхаға қарай жолға шыққан. Өңірлік төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша, аймақта ауа райы әлі тұрақсыз. Қазір 15 бағытта шығатын республикалық маңызы бар тас жол жабық тұр. Мамандар тұрғындарға алыс сапарға шығуды жоспарламау керектігін ескертеді. Қазақстанда коронавирус жұқтырғандар саны қайта артты. Өткен тәулікте 211 адамнан ауру анықталыпты. Бұл 4-ші қаңтар күнгі көрсеткіштен 2,5 есе көп. Алайда еліміздің бас санитар дәрігері Айжан Есмағамбетова бұндай статистика қалыпты деп отыр. Соңғы 3 жылдағы жағдай көрсеткендей, ұзақ демалыстан кейін дертті жұқтыру осылайша өседі екен. Кейін қайта қалпына түседі. Қараша айынан бері індетке шалдыққандар орташа есеппен 200-дей адамды құрайды. Қазіргі санда сол деңгейде тұр.
По итогам декабря. Желтоқсан айының қорытындысы бойынша Қазақстанда көбіне омикрон штамы жүріп атыр. Аурудың бұл түрі басқаларының орнын алып алды десек те болады. Тек Қазақстанда ғана емес, қазір басқа елдерде де осы омикрон тарап жатыр. Сондықтан елде қандай да бір шектеу шараларын қолдану негізсіз. Қазақстанның барлық өңірі қазіргі таңда жасыл аймақта. Нигерияда автобус пен жүк көлігінің соқтығысуынан 18 адам тірідей жанып кетті. Баучи штатындағы федералдық жол қауіпсіздігі корпорациясының басшысы Юсуф Абдуалидің айтуынша қайғылы оқиға салдарынан тағы 3 адам зардап шеккен. Жол апатына маршрут жүргізушісінің қарсы жолаққа шығуы себеп болған. Ал Балидегі ашық теңізде катер аударылды. Апат Нуса-Пенида аралының маңында тіркеліпті. Қайық бортында 28 турист пен 6 экипаж мүшесі болған. Австралия, Үндістан және Украина мен Ресейден келген туристер құтқару кеудешелерін киіп үлгергенің арқасында дін аман. Суға батқандардың барлығы құтқарылды. Алдын ала болжам бойынша қайық қатты затқа соғылып, салдарынан ішіне су толуы мүмкін. Алматы қаласында директордың тапсырмасымен әр мұғалімнен ақша жиналып, келіспейтіндердің сағаты қысқарып жұмыстан босатылған. Ал Қарағанды облысында мектеп директоры қоластындағы жұмысшылардың сыйақыларының жартысын талап етіп отырған. Бүгін әділдік жолы қоғамдық бірлестігі білім саласында анықталған осындай жемқорлық деректерін жариялады. Аталмыш фактілерді ескерген мамандар сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қолдауымен әділетті Қазақстан жастардың таңдауы атты науқан жариялады. Соның аясында жемқорлыққа қатысты хабар беріп кеңес алуға болатын 1463 нөмірлі колл орталығы іске қосылды. Жемқорлыққа тиесілі тәуекелдер өте көп. Мысалы, ол жаңағы ұстаздарды жұмысқа қабылдаудан бастап, жаңа студенттерге бағай қою, студенттерді бір курстан екінші курсқа ауыстыру, жатақханамен қамтамасыз ету, өз еңбектерін бағалау, жаңағы басқадай үй жұмыстарына тартып, соның бәрін сіз бе, біз бе, біз әшкерлеп, осы ұрлықтың, осы жемқорлықты тию үшін атсалысуға шақырамын. Бұдан бөлек күмән келтіретін 1000 мемлекеттік сатып алуларды әшкерелеп, 600-ден аса тұлға тәртіптік және әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Бірлестік бір жылдың ішінде жемқорлыққа қатысты 42 қылмыстық істің қозғалуына ықпал жасаған. Осы орайда бармақ басты сөз қыстылықты тыю үшін үздік идеялар мен жобалар байқау өтпек. Өтініштер 15 қаңтарға дейін қабылданады. Арнайы комиссия үздік жұмыстарды таңдап, бағалы сыйлықтармен марапаттайды. Тың идеялар тәжірибе ретінде жүзеге асырылады. Тана ретінде, осы қазақ елінің азаматы ретінде, әрқандай кезде әділдікті талап етеміз. Өйткені қазір менің балаларым өсіп отыр. Осы жаңа Қазақстанда, жемқорсыз Қазақстанда жақсы өмір сүргенін әрбір ата-ана қалайды. Құрметті көрермен, әзірге келіп түскен ақпар легі осы. Толығырақ сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтардан көріңіздер.